Оралда облыстық жайық жастары фестивалінің аясында білімділер додасы зияткерлік ойыны ұйымдастырылды. Жастардың ойтаным көкжиегін кеңейтуді мақсат еткен бәсекеде 80-ге тарта ойыншы бақ сынады. Өңірде өнер білімге таласы бар ұл-қыздардың қатары қалың. Аудан жастарына арналған сайысқа әрқайсы 6 адамнан тұратын 13 команда қатысты. Мақсат жас ұрпақтың зияткерлік қабілетін шыңдап өзара достықты дәріптеу. Бүгінгі білімдер додасы зияткерлік сайысы енді мына біздің ауданның енді ошан айтады ғой сүттің бетінде қаймақтар дейді ғой сол сияқты ошана белсенді жастардың өзінің ошан зияткерлік бағытында өздерін көрсетуге мүмкіндік. Мына енді зияткерлік сайыс мына ауданның жастарына өзінің зияткерлік шындарын арттыруға ошан әртүрлі сұрақтар арқылы өздерінің ошан мүмкіндіктерін көрсетуге ошан өте жақсы мүмкіндік береді өздеріне жастарға. Сай сұрақтары саналуан саланыған тейт, қатысушылар шектеулі уақыт ішінде күрделі де қызықты сауалдарға жауап іздеді. Әр салада көш бастаған жастар аудан абыройы үшін аянып қалмайтынын айтады. Интеллектуалды адамның IQ дәрежесін жоғары дәрежеге көтеретін жастарға арналған ойындар көп болса деп тілейміз. Бүгінгі ойын өте тартысты өтті. Әр ауданның өзіне тән бір ерекшеліктері жастардың білімінен, жастардың бізге айтқан бөліскен ойларынан анық көрінді деуге болады. Құрамамыздағы 6 ойыншыда барлығы бірдей аудан мектептеріндегі мұғалімдер шәкірт тәрбиелеп отқан. Сондықтан артымыздан ерген шәкіртке жанымыздағы замандасқа үлгі боларлықтай ойын көрсету үшін бүгінгі додаға түсіп жатырмыз. Бұл өте жақсы бастама, өйткені жалпы жастарды тек қана өздерінің саласымен ғана емес, дәл осылай өздерінің көрсету мақсатында осындай шаралар көп болу керек деген ойдамын. Жалпы өзіміздің ауданымызда да дәл осындай білімдер сайысы болсын, жаңағыдай спорттық шаралар болсын, өнер сайысы болсын, өзімізде ресурстық орталықтармен және де мәдениет үйлерімен бірігіп ұйымдастырып отырамыз. Өзіміздің білімімізді ортаға саламыз деген ойдамыз. Білімділер додасында дараланғандар дипломдармен марапатталды. Ұйымдастырушылар мұндай бәсекелерді алдағы уақытта да жүйелі жалғастыруға ниетті. Ернұр Кінәмал, Масадиетов, Қалбек Ақырап, Ақжайық телеарнасы.